Бүгін Ротан партиясының облыстық филиалында азаматтарды қабылдау шарасы өтті. Бұл жолы 6 жерлесіміздің базынасын Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары Ирина Аруынова мен Тарас Хитунов тыңдады. Олар тұрғындардың мәселелерімен жақынырақ танысып, оларды шешу жолдарын түсіндірді. Мәжіліс депутаттарына бірінші болып облыс әкімінің штаттан тыс кеңесшісі Светлана Бусыгина жолықты. Азаматшаның халық қалауларына қояр екі сауалы бар. Оның бірі мүгедек жандарға арнайы грант бөлуге қатысты. Біз мүгедек жастарға бөлінетін қайтарымсыз гранттардың көп болғандығын қалаймыз. Өйткені арамызда дарынды ұл-қыздар баршылық. Көбісі өз идеяларын жүзеге асыра алмай отыр. Ал екінші сұрақ қаладағы нысандардың көпшілігінде мүгедек жандар үшін тиісті жағдайдың жасалмағандығы туралы болды. Светлана Бусыгина пандус, көтергіш құралы мен шақыру батырмасының жоқтығын айтып шағымданды. Осы орайда ғимараттарды тұрғызар алдында, немесе жөндемес бұрын жобалық сметалық құжаттармен таныссақ дейді. Сонда құрылысқа жауапты адамдарға өз мұқтаждықтары туралы айтпақ екен. Қазіргі таңда мемлекеттен көптеген гранттар беріліп жатыр. Міне соны алып, сіздер облыстық жұмыспен қамтуды үйлесіп, және әлеуметтік бағдарламалар басқармасымен бірлесіп, өздеріңіз жүзеге асыралатын жобаларды әзірлесеңіздер, бизнесті дұрыс ұйымдастыруға мән берсеңіздер, осы жердегі мамандардың көмегіне жүгінуге болады. Ал екінші сауалды Нұр Отан партиясының өкілдері бақылауға алсын. Құрылыс жүргізетін адамдармен кездесіп, жиын өткізіңіздер. Мәселені осылайша шешуге болады. Кейін кезе ғалым Исмағамбетовке де келді. Осыдан 8 жыл бұрын жерлесіміздің ұлы әскерге алыныпты. Бірақ қызметін 3 ай өтеген соң қаза тапқан. Қайғылы оқиғаның не себептен орын алғаны белгісіз. Әскери сот әлі шешім шығармаған. 30 күні августа маған звон кеткі сағат 5-те. Осылайша папка поздравил мені эфиретер бердім де, эфиретер звания. Содан кейін қазір заступают негде де, дежурство по батальону. Сосын жарайды, рақып қайырлы болсын, осылайшылар айтымды, сосын жатты, таңертең районға кеттім, бұлай районына жұмыспен. Содан кейін маған звонит, неден, Капчағайдың военной частан, осылай кешіріңіз, балаңыз асылып қалды деп. Ғалым Исмағамбетовке балаңыз өз-өзіне қол жұмсады деп айтыпты. Бірақ атана бұған сенбейді. Олар ұлдарын әкелгенде денесінде соққының, күйіктің іздерін байқапты. Тепсе темір үзетін жігіттің қалай қаза тапқанын білу үшін қариялар талай мекеменің табалдырығын тоздырған. Бірақ барлық жерде жазбаша өтінішпен емес, тек ауызша шектеліпті. Осының салдарынан іс ұзаққа созылып кеткен көрінеді. Пусть они письменно обратятся. Сіздер жауапты органдарға ауызша емес жазбаша өтініш жолдаған жағдайда бірнеше жауап алар едіңіздер. Нұр Отан партиясының жергілікті өкілдері әскери прокуратураға хат жолдасын. Оған сіздер көмектесіңіздер. Содан кейін біз мәжіліс депутаттары әскери прокуратурамен байланыс орнатып, қылмыстық істің жүргізілуі қандай деңгейде екендігін сұратамыз. Әлмағамбет Жанбековтің базынасы денсаулық сақтау саласына қатысты болды. Ол кезінде Семей ядролық полигонында әскерде болған. Одан кейін 46 жыл электрик қызметін атқарыпты. Мұның бәрі азамат денсаулығына әсер еткен екен. Ол 2015 жылы жүрегіне ота жасатады, бірақ содан бері мүгедектік ала алмай жүр. Өзім Шалақын ауданында қызмет еттім. Ұзақ жылдар бойы жарық желілерін жөндеумен айналыстым. Қысты күндері атпен жүріп бағаналарды қалыпқа келтіретін біз. Әскердің де зардабы көп дейді. Отан алдындағы міндетімізді өтіп жүріп, радиацияның салдарынан жерге құлайтынбыз. Бірақ соның бәріне шыдас беріп, осы күнге жеттік. Алайда мүгедектік ала алмай жүрмін. Осыған көмектессеңіздер деймін. Әлмағамбет Жанбековтің мәселесін мәжіліс депутаты Ирина Аронова облыстық прокуратураға жолдау қажеттігін айтты. Осылайша мүгедектіктің не себепті берілмегендігі жайлы хабар алуға болады деді. Егер тексеріс кезінде сараптама жүргізген мамандар тарапынан қателік табылып жатса, азаматқа мүгедектік тағайындалмақ. Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.